Ал жер дауынан соң жайылымдық жерлердің жағдайын талқылаған депутаттар оның 80%-дан астамы жарамсыз болып жатқанын айтады. Ауыл аймақта мал ұстап отырған адамдар малды жайылуға жіберейін десе су жоқ, құдық қазылмаған, қажетті инфрақұрылым да салынбаған. Бүгін мәжіліс спикері Нұрлан Нығматулин осы мәселеге жауапты министр орынбасарын сынап, сұраққа нақты жауап бермегені үшін ескерту айтты. Мал жаюға қажет инфрақұрылымды салып, құдық қазу үшін мемлекет миллиардтап қаржы бөледі. Бірақ әлінгі дейін 80% жер мал жаюға жарамсыз. Осының себебін сұраған депутаттарға ол шаруашылық вице-министрі Гүлмира Исаева құрғақ сандарды сыдыртып жатты. 1300-ден артық құдық қазылды. 2020 жылға дейін 4,5 мың болады деп ауыз толтырды. Жоспардан артық жұмыс істеп жатырмыз деп нақты жауаптан айналаға шыққан вице-министрді спикер Нұрлан Нығматулин тоқтатып тастады. Здесь мы можем сегодня констатировать, 1/3 всей инфраструктуры страны создали для пастбищной инфраструктуры. Можно или нет? Да, у нас на сегодняшний день 30% из плановых колодцев сооружений созданы. Ну вы не слышите вопрос. Еще раз говорю, вы сейчас отчитываетесь о нарезанных колодцах. Я ставлю вопрос. Знак равенства можно поставить, что вы создали 1/3 минимум инфраструктуры в стране? Да. Хорошо.